Баршаңызға сәлем. Бүгін сөздермен бента торт дайындап үйренетін боламыз. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Шұңғыл ыдысқа жұмыртқа қантымызды салып, жақсылап ақ көпіршік пайда болғанша араластырып аламыз. Кейін үстіне бөлме температурасындағы сары май, разық жесел сүт құйып, ұнды илектен өткізіп, қамырды дайындап аламыз. Бұл қамырдан бізде 2 немесе 3 бента торт шығады. Кейін пергамент қағаздың үстіне жайып, 180 градуста 15-20 минутқа қызарғанша пісіріп аласыз. Кейін қажетті формада осылай қиып шығасыз. Менде 11 см. Сіздер бұл қамырдан шағындау етіп 3 бента тортты шығара аласыздар. Кейін творожный сыр, сливке қантты араластырып, крем дайындап, осылай пропиткаға дайындап қоясыздар. Енді кезекте сыртын қаптайтын крем дайындаймыз. Бөлме температурасында сары май және де сахарная пудраны салып, жақсылап араластырып аламыз. Творожный сырымызды салып, кремімізді дайындап қоямыз. Алдағы видеоларда мен тортты тегіс қаптау керек видеоларын қалдырған болатынмын. Бізге кейін осылай құралдар қажет болады. Бента тортты қаптауға кейін двусторонний скотчты салып, үстіне тортымызды қойып қаптауға кірісеміз. Бізге скотч тортты қозғалып кетпеуден сақтайтын болады. Осылай тортымызды қаптап шығамыз. Енді кезекте суретін саламыз. Ең бірінші осылай кондитерлік мешоктарға қажетті түстерді дайындап аласыздар. Ақ түспен бірінші салып жазып шығасыздар. Қателесу барысында өшіру оңайға тиетін болады. Кейін осылай суреттерді салып, жазып, әдемі коробкаға салып, жақындарыңызды қуантсаңыздар болады. Дайындап көріңіздер. Сұрақтарыңыз болса комментарийға жазып қалдырыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.